Aminas. Partiamo, Paolo. Kaito. Jusushuka. A beach towels. A beach towels. Billy towels. Номер без ничего варианта. Номер бесінші вариант. Бізге 150 грамм 6% барлық полиэтилен етінісін даярлауымыз қажет. Алдымен даярламастан бұрын біз бірінші еріген заттың массасын есептеп аламыз. Оны сәйкес формуланы таңдап есептеп шығарып аламыз. Бізде еріген заттың массасы 9 грамм болып шықты. Одан кейін еріткіштің көлемін анықтап алуымыз қажет. Яғни ерітіндіден еріген заттың массасын азайтып анықтап аламыз. 141 грамм. Яғни бұл еріткіштің массасы. Көлемін анықтау үшін таза судың тығыздығы бізде 1 грамм 50 литр екені белгілі. Яғни сәйкес формулаға салып 141 еріткіштің көлемі 141 миллилитр екенін анықтаймыз. Енді келесі кезекте, яғни массаның барлық полиэтилен етінісінің массасын өлшеп алуымыз қажет. Бұл үшін бізге қажет құрал жабдықтар, яғни электрондық таразы, шпатель, сонсоң ерітінді, фильтр қағазы, құрғақ зат, сонсоң, яғни фильтр қағазына салып өлшеп алдық. Енді таразыны өшіреміз. Құрғақ затты қайтып орнына қойып қоямыз. Алған құрғақ затты стаканға салып аламыз. Одан кейін, яғни судың көлемін өлшеп аламыз. Қандай біз бен? Яғни өлшеуіш цилиндрмен судың көлемін өлшеп аламыз. Өлшеуіш цилиндрдік. Яғни бізге 141 миллилитр суды алуымыз қажет. Яғни менискінің төменгі жағына қарауымыз қажет. Бастап өзі 100 миллилитр суды алып алдық.
Tuzla aralastırıp yeritip al. Şunu tayak şemin aralastırıp alalımız. Sonumun 150 gram 6% bari florid ertesi dayın. Şimdi borunuzu tazalap. Kaldık suğa kıyamız. Sıra kayıt boruna koyup koyalımız. Filtre kağıdı. Postlar tasayımız. Boldu. Erkide. Номер 5-чи ертінінің құшылдығын анықтауымыз қажет. Бұл үшін бізге қажетті құрал жабдықтар, яғни индикатор қағазы, сонсын номер 5-чи ертінде қажет. Және де штатив орнатылған пробиркалар. Сәйкес ертіндіні пробиркіге құйып аламыз. Яғни жартысына дейін құйып алғанымыз дұрыс. Одан кейін индикатор қағазын алып пробиркіні сәл көлбе ұстап, ішіне батырамыз. Яғни түске боялды, соны индикатор қағазын қорабын сыртындағы шкалаға қарап, құшылдылығын анықтап аламыз. Яғни берде сутектік көрсеткіші 12-ге тең, яғни 7-тен үлкен, сізді орта деген сөз. Номер 11-ші ертіндінің тығыздылығын анықтауымыз қажет. Бізге қажет құрал-жабдықтар. Номер 11-ші ертінде өлшеу цилиндр, су және де ариометр қажет. Бірінші сәйкес ертіндіні өлшеу цилиндрға келіп аламыз. Одан кейін ариометрдің шкаласына қарап диапазонына қарап алдымен жуып алуымыз қажет, тазалап алуымыз қажет, кейін құрғатып алуымыз қажет.
чечетине тийгизбей. Асып кой салабыз. Яны ареометр ичинде 100 жүрүү тийиз. Шкаласына карап бул жерде тогузлугу 955 экенин аныктайды. Демек 0.95 95. Сегенсиз. Алып суга кайтадан чайып алып. Боолатып орнуна коёбуз. Чуркап салабыз. Оссоз. Еритмелерине кайтып орнуна коюп коебуз. Бірінші этапта, екінші этапта 5 балл, үшінші этапта 5 балл. Жалпы 20 балл екен балымыз. Бағамыз 5. Анкетаны толтырып, бағамыз 5 екенін жазып, үш жерді өткізесіз. Ана жерге отырып толтырыңыз. Mm-hmm.